Ебой, сағынып қалдым түрің ай сал. Бля, дым өспепсің ғой әлі, құттай болып, көз бақырайған құттай болып екен әлі. Кімнің баласысың, а? Ей, кімнің баласысың, ей? О, достар, тост келді ма, не? Кеттік. О, кеткен, новый тамақ кеттік. Жасайық. Ой, A few moments later. мынандай прикол әлі кетпепті, әлі бар екен мынандай прикол. Хей, барлықтарыңызға ассалаумағалейкум, достар, сізбен бірге мен, Скру. Бүгінгі видеомызда біз The Baby in Yellow ойнайтын боламыз екінші бөлімін. Видео бастамай жатып, арнаға жазылып, лайктарыңызды басып, қоңырауды комментарий жазып кетіңіздер. Ал біз видеоны бастаймыз. 3-4 жыл бұрын осыдан мен 3-4 жыл бұрын, 3-4 жыл бұрын мен деген осы ойын ойнаған болатынмын, бірақ ол толық емес еді, өйткені. Так, енді біз жаңа жаңартудан кейін қайтадан оралып отырмыз, достар. Так, сары балаға келдік. Ал 3-4 жылдан кейін келіп тұрмыз. Ал кеттік. А, горшок, горшок кім кіреді екен? О, ключ, ключпен ашады екенбіз. Ал, сары бала, сәлем! Ебой, сағынып қалдым түрің ай сал. Бля, дым өспепсің ғой әлі, құттай болып, көз бақырайған құттай болып екен әлі. Біз, бутылканы ал дейді холодильниктен. Жақсы, кеттік, біз ала берейік. Мына жақта сүтті алайық, сол баяғыша тамақтар екен. Так, кеттік, сүт керек. Айттым ғой, постоянно сүттен шығып қоя ма бір бәле. Мына бала сондай әйтеуір, мына бала сондай. Нә, кімнің баласысың, а? Ей, кімнің баласысың, ей? Достар, мына баланы ат қою керек еді. 3-4 жылда, 3-4 жыл болды, әлі атын кетіп қалатыны бар еді осының. Атың бар ма өзі сенің? Ей, сөйлейсің ба сен? Кроватьқа жатқыз дейді. Жақсы, достар, кеттік. Әлди, ақ бөпем, сен вообще дым өспепсің да. Уже мен дауысым өзгеріп, кәдімгідей 3 жылдан кейін өсіп кетіп тұрмын, ал сен вообще әлі қатып қалған сияқты, бала сияқтысың вообще. Мына мысықпен ойнайсың ба? Мысықпен де ойнайтын шығар. Жақсы, любой сказка оқи берейік, оқи берейік. В далекой стране за океаном с темными звездами. A few moments later. Так, жақсы. Осы ма? Тупой, тупой принц екен, ә, бала. Ой, жақсы, ұйықтап жатыр екен, жақсы. О, достар, телевизор қосылатын болды ма, не? Жарнама. Видеоны жалғастырмай тұрып, мен сіздерге арнамның посттарын ұсынғым келіп отыр. Бұл жерде сіздер арнадағы түрлі қызықты жаңалықтарды, идеяларды және де арнадан тыс жаңалықтарды осы жерден көре аласыздар. Сондықтан қарап кетеміз. Ал ендеше видеомызды жалғастырайық. Мынау баяғыша солай жылайды екен, иә, құдай, жылай береді, жылай береді. Мен өз ұятың жоқ екен, ема. 3-4 жылдай болды, әлі жылап жүрсің ба? Да, есікті ашып қояды екенсің, молодец, адамгершілігің бар екен. Бірақ мына тупыйлығың жоқ екен, мына тупыйлығың бар екен. Мына жақта вообще жоғалып кететін біреу. Ше, не болды маған жылап? Не болды, ұнамай қалдың ба? Не болды, түрің бұрды дейді. Ей, ей, тоқырбас, бля, ойыншық та береді екен. Мынадай қандай ойыншық береміз? Е, мынау ма? Пошел, саған бермеймін саған, саған нифига бермеймін сен вообще, кетпе. Қарай, жақсы, иә, берейін, берейін, берейін саған. Ой, надоел уже, құлағым жардың ғой, мә. Нянян екінші түні. Ал кеттік. Ал анау қайда енді? Анау қайдасың, е, бала? Так, так, достар, енді біз холодильникте сүт. Е, чё за прикол? Ал қаяқта енді ана сүт, а? Е, сүт. Ой, прикол ұстайтын болды мына бала, надоел уже. Сүт, сүт тауып берейік енді. Аны вообще сүт іше беретін бала екен, а су ішпейтін біреу екен. Су қайда ана? Даже раковина да жоқ мына бөлмеде. Ойбой, қасқа кілең бір фантастика екен. Ой, мынадай шығып қойды. Подгузник өзің киіп алмайсың ба, ей? Ой, блядь, мына подгузникті қайтадан ойнатып жібересің ғой да, өйстіп. Ой, мына қуатын болды қатыннан. Ей, бері кел, ей. A few moments later. Тоқташы. Болды ғой уже, не ерсілеп болдың, 3-4 жылдан келсін тағы. Мына көзі бар подгузникті қалай киіп тұрасың? Сен жеркеніп кететін шығар ана подгузниктен, а? Ей, әлі. Ойбаш. А чё не прикол ұстап қояды не? Әлі жас боласың ба не? А? Вообще мусор лақтырайын сен вообще. Кет кіре. Сен вообще ұйқы басып біреу екенсің да? А? Ей, ей, бала, ей. Келе салып лақтырайын. Қандай сказка айтайын, а? Уже принцпен тағы бір қоян, ойбай, қоян деп қойдым ғой. Ай, қоян екен, ойбай, не шатасы бар мына жақта, ема достар. И кричал, ее нужно остановить деп. О, нормально айтып отыр едім ғой, әдемі оқып, түсініп жатыр едім ғой. Кетші әрі, оқимын мен. До конца оқып тастайыншы, болды, қызық болып, қызып жатқан, қызық болып жатқан кезде. Ой, кәп бетіне бір теуіп тастаймын сен балаға ғой. Жақсы, кітапты өзімізбен бірге алып кетейік, өзіміз оқиық. Мынаған бір нан берейін ба, ешкіні? Жақсы. Қой емес, саған нан керек та, кролик. Кролик керек та саған. Жақсы, саған қоян керек екен, алып кет. Мен кітабымды алып кетейін. Болды достар, кітабымен. Есік ашып кетеді да тағы. А жоқ. Қазір жоқ. Болды, кітабымызбен оқиық ал мынаны. Қаяққа оқысын болды мына. Лақтыршы. Мына аша алмайды екенсің да. Жақсы достар, қайтып ұйықтайық. A few moments later. Ана жақтан барып оқиды десе болса. Мына моншадан бердік, енді мына жаққа барып оқиды десең, базар жоқ, кетіп оқи берейік әрі қарай. Қызып жатқан жерінен оқиық ал. Болды. Принц деген ұйықтай берсін ол. Принц деген вообще тупой біреу екен да. Жақсы, ұйықтай берсін. О, достар, тост келді ма не? Прикинь, тост келді ма не? Е, достар, қарны ашып тұр едім, тост келіпті ғой. А чё е, қаяққа лағып тастадың мынаны? Жүнін шығарып, бытшын шығарып тастапты мынау қояны қасқы. Бері келші мына бала, анау прикол ұстап қоятын бала ма? Аш есікті. Жақсы, мына өзімен бірге алып кетемін мынаны. Қашан міне? Тост әкел. Ал, ашайық. А, наконец-то можем посмотреть телевидение. Жемейсің ба не мынаны? Қарным ашып тұр еді, ма, жемейді екен мынаны тупой. Үшінші түн. Ал, кеттік, ал, достар. Посмотреть телевизор. О, телевизор қарай бересің ба деп қоямын. Успокойте малыша. Ема, чё за денем тітіркеніп кетті ғой кәдімгі. Успокойте малыша, кетті алайық. Не срочно. Жақсы. Қайда ана бала? Кеттік ал. Успокойте, жатшы это на шее. Надеюсь, что-то поесть, может быть, сырный тост. О, кеттік, тамақ ішіп. Чё за прикол? А, бүйтіп болды басы. Ура, тамақ жейтін болдық та, Кеттік, тост, новый тост кет. Ема, әдемілеп тұрып бір бутерброд жасайыншы. Колбаса. Саңырауқұлақ бар екен, саңырауқұлақты. О, огурец, огурецті салып жіберейік. A few moments later. Сыр сосын болды сосын. Жетеді. Сыр ұнайды маған. Кеттік. О, кетке, новый тамақ кеттік. Ойбай. Мынандай прикол әлі кетпепті, әлі бар екен мынандай прикол. Покорми малыша чудовище дейді. Ля, ана бала надоел уже, мен өзім тұрып тамақ жейінші тыныш. Не болды саған енді? Аш есікті, закрыто. Аш мынаны. Не өлме мынау? Қаяқтан ол? О, мынаған бутылка бар екенсің. Жақсы, мына бутылканы алайық. Барайық. Ой, маза жауып таста есікті. Лёдтан ба шықтық қой мына жақтан. А, лёдтан ба шықтық мына жақтан. Е, не істеді мынау? Басым айналып кетті ғой. Бол, есікке, есікке, есікке. Болды, кеттік ал. Есікті аш. 9-ншы нөмірден бір шықтық қой. Базар. Е, надоел. Көзі қып-қызыл. Че, пипец ұрсамашы. Жәлеш. Ипа көзі қып-қызыл, қып-қара болып кетті ғой. Әне, мусор лақтыршы мына маланы. Кетіп алайық. Ойбай. Ойбай, ойбай. Мына прикол әлі бар екен, достар. 3-4 жыл бұрын жаман шошып едім адам. Кетші, шапақ. Жұдырық, жұдырық бір сағат бала кетсін. Ойбай, ойбай, ойбай. Ойбай, ойбай, ойбай. Не отыр мына жақта? Ой, басым айналып кетті ғой, ей. Ай, ё-моё, кете. Кете, кет. Ал мынаны. Дәбелеуін ал оны. Бері келесің, бала. Не болды саған? Мына мусор лақтырып кет. Не болды саған, а? Балта алып келіңдерші, балта бар ма ана жақтан? Балта алып басын шоқып тастайық, кеттік мынаны. Болды, өзім тыныш ұйықтайыншы, ана баламен қазір концерт болып кетті. Ой. Чё за прикол? Мынау надоел уже, не мынау? Қойдікін оқып көр деймін, надоел. Әкеші, ал оқи. Мозганы қайнатып болды ғой. Мына саған қой. Сен қойдың көзі қап-қара ма, не бәле? Бәрінің көзі қап-қара, надоел. Не болды? Достар, ё, мынандай ойынды енді қалай ойнағанмын баяғыда? Құрттай кезінде ойнаған ойын ғой мынау. A few moments later. Шеннай ужас. А, жеп қойды. Жеп қойды да балам. Қой, жеп қойды. То надоел. Мынандай прикол тағы да. Ойбай, ойбай, бля, не вот мына жақта.